сұрамыз. Ақтауда өртенген пәтер ішінен екі сарбаздың денесі табылды. Қаладағы шағын аудандардың бірінде шыққан жалынның бетін қайтарған өрт сөндірушілер оның ішінен екі адамның мәйітін тапты. Оқиғаның мән-жайын толығырақ білу үшін біз осы өңірдегі тілшіміз Жазира Әбілмен телефон арқылы байланысқа шықтық. Жазира, сарбаздардың өліміне қатысты қандай да бір жаңа ақпарат бар ма? Ақтаудағы қайғылы оқиға кеше сағат 17:30 шамасында тіркелген. Шаһардағы 4-ші шағын аудан 40-ші үй 41-ші пәтерде өрт болады. Оны алдымен көршілері байқайды. Пәтерден екі адамның денесі табылды. Бұл туралы полицейлер әзірге жағашатын емес. Көршілердің айтуынша, бұл пәтерде келісімшарт бойынша отан алдындағы борышын өтеп жатқан екі сарбаз тұрған. Мүрдеде солардікі деп растап отыр олар. Қазір марқұмдарға медициналық сараптама жасалып жатыр. Толық ақпарат тексеру амалдары аяқталғаннан соң беріледі. Мендегі жаңалық әзірге осындай. Рахмет, бізбен телефон арқылы байланысқа шыққан тілшіміз Жазира Әбіл болды.